Армысыз эфирде Салтанат Оңғар біздің студияда бүгінгі айтарым бар бағдарламасының студиясында қонақта елге Ақтөбе жеріне еңбек етіп жүрген облыстық мәслихат депутаты әлеуметтік сала комиссиясының мүшесі Марат Айтуғанұлы Қойлыбаев мырза. Қош келдіңіз. Және де біздің Ақтөбе қалалық тұрғын үй қатынастары бөлімінің басшысы Жолдас Әбілғазыұлы Әлімов. Қош келдіңіз, Жандос мырза. Бүгінгі біздің тақырыбымыз осы айтарым бар бағдарламасындағы қаламыздағы, облысымыздағы осал топтар, мүгедектер, осы жандардың қаламызда өмір сүруіне қаншалықты қаламыз қолайлы, ыңғайлы, ол кісілерге қандай жағдай жасалынып жатыр, осы тұрғыда әңгіме өрбітетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қазір Марат аға, Жандос мырза, бірден осы жердегі халықтан алған сауалнамаға назар аударсақ. Жақсы. Үй берілмей жатыр, міне инвалид 2-ші группа, афганец, Семипалатинск полигонында болды. Үй берілмей жатыр, движение жоқ әлі. Неге дейсіз? Білмеймін. Не істеуге болады? 13 жыл болды өзі очередьте тұрғаным. Қайда баратынымды білмеймін, қайдан барып сұрайды. 13 жыл болды тұрғаным. Муж у меня на сердце сделал операцию, он не хочет даже идти справки доставать, потому что говорит, пройдет, все, устанет ходить, понимаете? Даже врачи сказали, и заведующая сказала. Жолдасым жүрегіне ота жасады, ол мүгедектікті растайтын анықтама алуға да барғысы келмейді. Себебі өте ұзақ қиын. Дәрігерлердің өзі солай айтады, қиын болады деп. Ол ұзын сонар ширатта шаршап, одан сайын ауырып қалуы мүмкін. Конечно, потом еще хуже ему будет, понимаете? Сердце будет болеть. Мен ойымша қатты осындай мүмкіндік жасалатқан жоқ. Неге? Енді былай жалпы қандай зданияға кірсеңіз де қараңызшыш, былай тротуар да дұрыс істелмеген. Қазіргі даже адамдар осылай коляскамен жүрген адамдар да жүре алмайды. Енді шамалы инвалидтерге оғанда қиын шығар. Кеше де андай репортаж көріп едім, соңғы қалай адамдар көтеріліп жатқанын. Шынымен ойлаймын, дұрыс андай көңіл бөліп жатқан жоқ. Жоқ, ыңғайлы емес. Но я считаю, что они даже пособие получают недостаточно. Мемлекеттік жәрдемақының өзі жеткіліксіз, бұл ақшаға өмір сүру мүмкін емес. Мен тікелей өзім мұнымен кездеспедім. Жұмыс барысында ғана кездесемін. Оларға мына қымбатшылықта өмір сүру мүмкін емес. Я знаю, что у них, ну, мизерное пособие, на которое вообще невозможно прожить. Үй берілу туралы білмеймін, бірақ дегенмен де пособие беру жайында көмек беріліп жатыр. Өйткені өзімнің таныстарымды мемлекет тарапынан көмек алып жатыр. Жандос мырза, Марат ағай, міне халықтың өзінің шын пікірін көріп отырсыздар. Мен сіздерге қазір қаншама жыл осы елдің қамымен жүрген азаматсыздар. Жалпы өзіңіздің салаңыздан ауытқып кетіп, тек қана осы ел үшін жүрген азамат ретінде біздің шынымен әлеуметтік осал тұстағы азаматтарға, мүгедек азаматтарға қаншалықты біздің елде, Ақтөбеде мүмкіндік жасалынып жатыр? Осы жөнінде бір-екі ауыз өздеріңіздің ойларыңызды айта кетсеңіз. Марат аға. Жақсы, енді жалпы жаңа көріп отырдық телеэкраннан. Осал топтағы азаматтарымыздың енді мен мүлдем көмек берілмей жатыр деп айтқым келмейді. Олай айтқанымыз кішкене бір жаңылыс болар, қате болар. Көмек беріліп жатыр. Дегенмен де берілген көмек бар, ал берілетін көмек одан да көп деп айтқым келеді. Көмек керек. Берілу керек көмек. Керек, көмек, көмек әлде де көбірек берілу керек. Неге? Өйткені осал топтағы азаматтарымыздың қатарына санағына келетін өзіміздің жаңағы Ауған соғысының ардагерлері және де Ұлы Отан соғысының ардагерлерін теңестірілген деген бар. Бұның ішінде Чернобыль апатына ұшыраған тағы да басқа біздің жігіттер бар. Енді жаңа ғана экраннан көріп отырсыңыздар, бұл жаңа сөйлеп тұрған біздің Ауған соғысының ардагері 13 жыл ширатта тұрмын, бірақ пәтер алмадым дейді. Міне бүгінгі күнге мына Жандос ініміз келіп отыр ғой. Қазір егер де мына 2020 жылы біз Ауған соғысының ардагерлеріне өте жақсы алдық пәтерді. 20 пәтер алдық 2020 жылы. 2021 жылы тағы да бір 15-18 пәтерге дейін алдық. Бұл жақсы. Өйткені бұны неге жақсы деп айтамын? Бұл салыстырмалы түрде 2015 жылға
dan kiyin bizge müldüm pater berilgen joq. Al endi sol mana 2019 yılı qoğamdıq birlestikke Afgan soğusu ardagerlerinin qaumdastığına sol jigitleri jinap men öz saylagan bolatın jigitler. Sodan kiyin 2020 yılı biz zaŋdı türde tirkelip osı jumysımızdı bastadıq. Sol kezdegi el basqarıp otqan, öŋörimizdi basqarıp otqan Оразалин оңдасын селуына барып, осындай бір өтініштерімді айтқан болатын. Қаланың әкімімен содан кейін мына жерішінде жаңа отдел бар, сол кісілерге тапсырма беріп, қаланың әкіміне айтып, бізге сол жақсы беріле бастады. Ал енді міне соңғы 2022 жыл, міне биыл 2023 жыл әлде пәтер берілген жоқ. Ал егер де пәтер берілетін болса, міне биыл, енді биыл пәтер беріледі деген жоспар бар негізі. Мына жандаспен сөйлесіп отырмыз ғой. Онда жаңа айтып отырғандай 2008-2009 жылы ширатта тұрғандар демек алады. 13 бұйырса алады. Бұйырса дейке, дұрыс айтасыз. Жандос мырза, өзіңіздің салаңыздан шамалы ауытқып, жалпы біздің қоғамдағы осы осал тұстағы азамат-азаматшаларға жасалынып жатырған жағдай жөнінде бір-екі ауыз ойыңызды өзіңіздің айта кетсеңіз. Рахмет. Енді жалпы осал тұстарға біздер құқықтық мемлекет болғасын енді заңға сүйенеміз. Енді қазір енді әлеуметтік кодекс дайындалып жатыр. Тұрғын үй заңнамасы дайындалып жатыр. Бәлкім барлық осы болып жатқан жағдайлар осыған дейінгі нәрселер деп ойлаймын мен. Егер де сол түбегейлі парламент қарап, елбасы қол қойғаннан кейін тиісті өзгерістер болады. Себебі тұрғын үй заңнамасында бізде бірінші, екінші топ мүгедектері, мүгедектігі бар деген сөздер бар. А негізінде ол терминдер жаңағы мүмкіндігі шектеулі азаматтар деп сондай-сондай сияқты жаңа глобалдық өзгерістер күтілуде. Соған байланысты болады деп ойлаймын. Қазір енді ол уақытша. Шынымен жаңа мүгедектер кезегін көп күтеді. Осал топтарға жататын бірінші, екінші топ мүгедектері, Ұлы Отан соғысына теңестірілген азаматтар, соның ішінде Ауған соғысының ардагерлері, толық емес отбасылар, зейнеткерлер, ауыратын азаматтар, сондай мүмкіндігі шектеулі баласы бар жанұялар, осылардың барлығы тек қана кезекпен алады. Ол кезек баяу жылжиды. Бұл заңнама 1997 жылдан бері жүзеге асып келе жатыр. Жандос мырза, сөзіңізді бөлейін, неге баяу жылжиды? Себеп оған не? Себебі бұл жерде кезек деген мәселе адамның өзара теңдігін білдіреді. Яғни кім қай кезде тұрды, сол кезден бастап оның осал топтар барлығы тең болғасын, адам көп болғасын. Мысалы, 4-ші тізімде жаңағы 1-ші, 2-ші топ мүгедектері, Ауған соғысының ардагерлері барлығы бір тізімде тұр. Сондықтан ол баяу жылжиды, олар тең. Беретін үй жеткілікті ма? Жеткіліксіз өкінішке орай. Неге? Себебі мұқтаж адамдар бізде өте көп. Мұқтаж адамдар біздің қала бойынша 27 мыңнан астам мұқтаж адам бар. Биыл 559-ына ғана берілейін деп отыр екен, иә? Сіздің ақпаратыңыз бойынша берген. Сондай жоспарымыз бар жылдың соңына. Бұйыртса дейміз тағы да. Алайда 27 мыңнан енді 559 деген алып қарасақ, ол тым аз. Бұл жерде бізде үй салынып жатырса, сіздер бермей оны не істейсіздер? Иә. Сонда бізде құрылыс саласы ақсап тұр ма? Бұл салалардың негізінде жаңа модельге өтуі деп ойлаймыз. Себебі осы күнге дейін салып келіп жатыр. Ендігі модель сатып алу, үйді сатып алу. Яғни мемлекет салғанға көп қаржы кетеді, ал сатып алса, сол жылы қаржы бөледі, сол жылы жеке құрылыстан сатып алады, сол жылы кезек ретімен беретін мүмкіндік болады. Сондай жаңа айтып отқан түбегейлі өзгерістер. Сатып алатын қазір бюджет қарастырылмаған ба, әлде бізде құрылыс жүрмей жатыр ма, Марат ағай? Құрылыс жүріп жатыр, көріп отырсыз ғой, құрылыс жүрмей жатыр деп айта алмаймыз. Мына жағың жаңа сити, қалай деп айтылады қазір мына? Нұрақтөбе. Есетбатыр ауылы болып тұр. Одан кейін мына жағың жаңа батыс дейді, мына жағың болашақ, басқа жерлерінде салынып жатыр, бауырластар дейді. Енді оның бар болғанмен де енді осындай үкімет тарапынан мына берілетін жаңа госпрограмма дейді ғой жаңа, сол салынатын үйлерден бөлек жаңадай сатып алу дегенді көбірек алу керек. Ол үшін жергілікті биліктен кәдімгі соған қаражат бөліну керек. Бізде қаражат бөлінбей отыр. Жоқ, қаражат бөлініп отыр. Менің естуімше соңғы ақпарат бойынша бір 250 пәтер сатып алыну керек екен, тағы дополнительный қосымша. Ал бірақ енді оның кеше 50 пәтері қысқартылып 200-ге түсіпті дейді.
Енді соны мен сондай ақпарат маған қазір келіп отыр. Ал енді соны көбейтсе, жарет мына 500 пәтер кәдімгідей госпрограмма бойынша салынатты, ал бірақ соның үстіне тағыдай 250 емес. Тағы да соншама 300-500-ге дейін жеткізетін болсақ, біз өзім ойлаймын. Жеткізу үшін не істеуіміз керек? Жеткізу үшін енді жергілікті биліктен қазір бәрі естіп отыр, көріп отыр. Мысалы, ана салынатын жаңа жерлер бар, салынып жатыр, көптеген қаламыз өсіп жатыр. Енді мегаполис 4 қаланың біреуі болып, халқымыз көбейеміз деп жатыр. Сол үшін көбірек құрылыстар салынып, тезірек көбірек берілсе екен дегіміз келеді. Енді былай қарап тұрсаңыз бар ғой, біздің халыққа жалпы қазір мына ең бірінші денсаулық, одан кейін білім, одан кейін мына тұратын баспана деген бар. Баспана проблемасы қазір ең үлкен күрделі бір проблемалардың бірі. Қазір халықпен кездесуге мына депутат ретінде, қазіргі мына сайланған депутат ретінде мен халықпен кездескенде басының бәрі айтатыны міне сол баспана. Ең бірінші айтатын әңгіме осы. Соның ішінде әлеуметтік саланың жаңағыдай комиссиясының мүшесі ретінде болғанда айтатындары бәрі баспана. Оның ішінде жаңағыдай осы топтағы азаматтарымыз бар, мүгедектеріміз бар, жалғызбасты аналар дейді жаңағы. Көп балалы аналар, мүгедек баланы асырап отырған жаңа отбасылар сондай береді. Сол үшін енді жүк бара-бара түзелер дейміз. Енді біздің үмітіміз алда, әлде де үміттен қол үзбейік, бізге әлде де салынар деген ойдамыз. Енді қайдан білейін, міне биыл 500-де бір нәрсе пәтер беріледі, оның үстіне тағы да бір 200 пәтер әкімшілік жергілікті билік сатып алатын болса, жаңағы коммерческий үйлерден, соның үстінен бұрын жаңа айтып кеткенімдей 2020 жылы 20 пәтер алсақ, 2021 жылы 15-ден 18 пәтерге дейін алған болсақ, биыл мен кеше жандостың өзі күледі маған, 40 пәтер 50 пәтер алсақ тіпті жақсы болар еді деп отырмын мен. Өткен анау Ауғанстаннан шыққанымызға да бір 35 жыл болайын деп отыр келесі жылы. Сол Ауғанстан жерінен кеңес әскерінен шыққанда сол кезде бір жігіттердің де еңсесі көтеріліп қалады, марқайып еңсесі көтеріліп қалар еді. Қарамайды біздің жігіттер, оларды да түсінуге болады. Маған түсінбеушілікпен келіп кәдімгідей байбалам салып айқайлайды, сен бермей отырсың бізге деп. Айналайындар, мен тек қана бар болғаны қоғамдық жаңағы осы бірлестіктің төрағасымын. Енді бір депутатпын, бірақ менің қалтамда салып алып бәріне тарататын пәтер жоқ енді деп. Ал соған енді осы жергілікті билікте отырған азаматтарға құлақтарын алтын сырға деген біледі, көбірек тезірек салынып, енді жігіттерге біздің жаңағы осы топтағы азаматтарымызға, жаңағы Ауған соғысына ардагерлеріміз, бәрі еліміздегі азаматтарымызға сол пәтерлер берілсе екен деген үміттеміз. Қазір статистикаға назар аударсақ. Ақтөбе қаласының тұрғын үй қатынастары бөлімінің ақпараты бойынша жыл соңына дейін тұрғын үйге мұқтаж 559 жанға пәтер кілті табысталмақ. Бұл тізімде тек қала бойынша 27621 адам тұр. Олар жетім, ата-анасының қамқорлығысыз қалған балалар, көпбалалы отбасылар, әлеуметтік осал топтар, мемлекеттік бюджеттік ұйымдардың қызметшілері, әскери қызметшілер, ғарышкерлерге кандидаттар, арнаулы мемлекеттік органның қызметкерлері және сайланбалы лауазымды атқаратын азаматтар. Тұрғын үйлері апатты деп танылған азаматтар. Жандос мырза, сөз кезегін қазір сізге бергім келіп отыр. Биыл берілетін 559 азамат қай жылдары ширатқа тұрған адамдар? Айта кетейін, бұл 559 бұл кезекпен берілетін тегін үй. Одан бөлек азаматтар ертерек алу үшін жаңағы мемлекет тарапынан несиелік үйлер деген де мүмкіндіктері бар. Бұл мемлекеттік бағдарлама деп аталады. Сондықтан бұл тегін үй болғасын, яғни азаматтар тек орналасады, квадрат метріне, шаршы метріне қарай 100 теңгеден есептегенде сонда ақысын төлейді болды. Сол үшін бізде азаматтар тегін үй болатын көп уақыт тұрады. Қазіргі таңда 2008 жылы 2009 жылы тұрған азаматтар алады. Соның ішінде 110 бірлік тұрғын үй жетім балалар ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар алады. Қалған 449 пәтер халықтың әлеуметтік осал тобы деген 4-ші тізімге жататын азаматтар алады. Олар жаңағы 1-ші, 2-ші топ мүгедектігі бар азаматтар, Ұлы Отан соғысына теңестірілген азаматтар, толық емес отбасылар, мүгедек балалар бар, зейнеткерлер, белгілі топқа жататын ауыратын азаматтар деген сияқты қандастар осындайлар жатады. Сол осы 449 осы 4-ші тізімге кетеді. Жалпы тұрғын үй қатынастары заң бойынша берілетін үйдің 20
пайызы ол жетім балалар тізіміне кету керек. Сондықтан 110 бірлігі бөлініп отырған себебі де сол. Жылдан жылға жетім балалар тізімі артуда ма, азаюда ма? Негізінде артуда, себебі осыдан 2019 жылдың динамикасына қарасақ, бізде 1500-ден жетім бала болған, қазір 1800-ге қарай өсіп кетті. Яғни бұл жерде бұл жетім бала дегенде барлығы арнайы мекемелерде жататын балалар емес. Ата-әжесінің қолында тәрбиеленетін, аға көкесінің қолында тәрбиеленетін азаматтар қазір сауаттары артып, азаматтар барлығы кезекке қойып жатыр. Сондай да бір тенденция болуы мүмкін. Ал былай арнайы детский дом, балалар үйі дейді, ол жақтың сондай масштабты жаңағы кең көлемді ондай түсіп жатқан жоқ. Қазіргі осы берілетін үйлердің сапасы жөнінде сөз қозғай кетсек, қаншалықты сіздер осы мүгедек жандарға немесе осы алтыстағы көп балалы үйлерге, соның ішінде мүгедек жандар дейікші, соларға үйді берер кезде қаншалықты сол үй сай екенін қалай қарап аласыздар? Енді бұл үйлердің бөлінген қаржылары мемлекеттік бағдарлама аясында болғасын, оның құрылыс деңгейі болады. 3-ші класс, 4-ші класс деген сияқты. Қазір соңғы салып жатқан үйлер 4-ші класстың үйлері толығымен жабдықталған, жаңағы өзінің майшамдардың өзі жаңағы автоматты түрде жанады. Мысалы келетін мысалы лифт бар ол жерде міндетті түрде. Тек азаматтар газ болады, несі барлығы дайын болады. Тек қана өздерінің жаңағы жеке заттарын алып кіріп өмір сүріп кететіндей жаңағы счетчик дейді, домофон дейді, линолеум дейді, жаңағыдай барлығы дайын. Біз 2020-дан бастап беріп келе жатырық. Азаматтар тарапынан ондай қатты не жоқ, тек қана олар жаңадан үй келгеннен кейін небір жаңағы сұрақтар болады, бірақ та енді ондай не емес. Жуынатын бөлмелері қаншалықты ыңғайластырылған? Жүретін дәліздерінің өздері, коляскілері, арбалары сия ма? Осылардың бәрі қарастырылған ба? Оның барлығы қарастырылған. Енді арнайы енді мүгедектер жандар үшін андай коляска жүретін не болмағанмен, бірақ та пандусты ұстап жүретін болмағанмен, ол жерде лифт қарастырылған. Лифт қарастырылғанда сосын коридорлары жаңағыдай кеңдеу. Сосын бізде заңнамада жаңағы коляскеге бекітілген мүгедек жандарды екінші қабаттан жоғарыға беруге болмайды. Сондықтан ол жандардың тарапынан біздер барлығын бірінші қабатқа орналастырамыз. Ол кезде пандусы барлығы бар, онда кедергі жоқ. Пандустары бар? Әрине, пандус барлығы бар, ол бәрі қарастырылған. Енді осы күнге дейін статистика бойынша 700-ге дейін тегін үй бердік. Барлық аталған жандар болды ішінде. Бар, ешқандай жоқ. Жуынатын бөлмелері, дәретханалары қаншалықтан қайласты? Мысалы, бір бөлмелік үйлер берілетін болса, дәретханасы бірге жаңағы жуынатын жерімен дәретхана бірдей. Ал енді екі бөлмеден не болатын болса, дәретханасы бөлек, жуынатыны бөлек, сондай стандарттарға сай. Сыйымды ма? Сыйымды, әрине, ол барлығы келісілген өзінің жуынатын ванналық құрылғыға дейін орналастырылған ішінде. Жақсы, рахмет. Марат аға, сіз жаңа ғана айтып отырсыз, осы бір өзіңіздің танитын, немесе жаңағы ауданыңыздың, аумағыңыздың, сіздің сайлаушыңыз мүгедек жанға қазір барып соғам деп отырсыз, сол жөнде айта кетсеңіз. Иә, бүгін міне Алла бұйырса қазір барып түстен кейін жолығайын деп отырмын. Ол бірінші топтағы мүгедек мына әуе қалашық. Әуе қалашық ауданында тұрады. Ол бірінші топтағы мүгедек, ендігі айтайын деп отырған оның проблемасы үйден кіріп шығуға жағдай жасалмаған. Сол проблемасын маған айтқалы отыр. Енді мен қазір әлі көрген жоқпын, бірақ барға көргеннен кейін көремін енді. Ол қандай жағдайда не болып жатқанын. Сол себепті жаңағыдай бір осы енді барлық бір үйлерде емес, кейбір үйлерде осы мүгедектерге деген жағдайларын жасалу керек. Ол демек жоқ болып тұр ғой. Мен енді ол кісінің қазір жаңадан тұрып жатқан үй ма, или бұрыннан бері тұрып жатқан жаңа авторичный жүйлі дейді ғой, сондай ма, ондай екенін білмеймін. Мен көзіммен әлі көрген жоқпын. Қазір бара көрем деп отырмын. Бара көргеннен кейін қандай проблема екен, не туындап тұрғанын мен соны барып танысқым білгім келіп отыр. Мырзалар, мына жерде осындай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Күнделікті өмірде қалай ойлайсыздар, неге біздің қоғамда осы мүгедек адамдардың жүріп тұруына
жағдай жоқ. Неге біздер күнделікті өмірде мына көшеде я бір мүгедек баланың ойнап жүргенін көрмейміз? Я мүгедек адамның бір дүкенге барып жүргенін көрмейміз? Бұл адамның шектеулілігі ма, мүгедектігі ма, әлде біздің қоғамның мүгедектігі ма? Көресіздер ма өздеріңіз бір мүгедек баланың далада паркте сол балалармен ойнап жүргенін? Оларға арналған бір карусель бар ма? Салтанат, дұрыс бұл сұрағың, өте дұрыс. Жалпылама, сол жаңа мүгедектерге өзінің кәдімгі заңдылық түрде жасалып жатқан жағдайына, оған біз жасалып жатқанымызға қоғамның жалпы өзінің мүгедектігі деп айттым білдік. Жалпы қоғамның немқұрайлы қарауымыздың бір кемшілік тұстары деп айттым білдік. Неге бұл тақырып жиі қозғалмайды? Себебі мен неше жылдан бері, сөзіңізді бөлейін Марат аға, бала жылы деп атадық осыдан 1-2 жыл бұрын. Сол бала жылында қаншама депутат студияға келді. Олардың барлығына сұрақты қойдым. Бала жылында не істедіңіздер? Тек ән айтып бейбейлеп өткіздік па осы жылды дедік. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз пен кетті, алайда әлі күнге дейін бір сол мүгедек балаларға, үлкендерді қоя қояйық, но ең болмаса сол балаларға арналған бір кішкентай да болса алаңда жоқ. Қаншалықты жиі көтеріледі бұл тақырып? Көтеріліп тұрады жиі. Бұл жақ тақырып көтеріледі мына облыстық мәслихаттың қабырғасында, ішінде де онда көтеріліп тұрады. Бұның ішінде біз енді көбіне айтқанменде істі істеуден кішкене кенжерек кейінірек болып келеміз. Сол үшін ол айтылады әңгіме, проблемалар. Енді соны айтылып қана қоймай жасауымыз керек. Неге дейсіз ғой жаңа? Өткені балалардың енді біз көреміз, тіпті балалар түгіл, Салтанат былай айтқанда, шын айтқанда, жаңа айтып тұрғандай мүгедек балалар түгіл, мына менің өзімнің жаңа сайланған мына 41 деген бар ғой, мына қазіргі жарық ауыл дейді. Сол жерлерде тіпті көшеде сауып жүрген балдарға да ойнайтын алаңдар жоқ мысалы. Жоқ мысалы. Ол мен жаңағыдай, мен бұл мүгедек балдарға салынбаса салынбасын, сау балдарға да жоқ деп тұрғаным емес, бірақ сондай да жетпей жатқан тұстарымыз бар. Ал енді осыдан шығу үшін біз не істеуіміз керек? Біз осының бәрін көтеріп жасауымыз керек. Жаңағыдай сіз өзіңіз айтқандай, айтып-айтып басын шұлғап-шұлғап, әрине орынды-орынды деп кетіп қалғым келмейді. Өткенде жаңағы сайлау алды бағдарламаның алдында да сол бол. Мына жас балдар ойнайтын алаңы, жаңағыдай спортпен шұғылданатын, салауатты өмір салтын сүру деп осы әңгімелердің көбін әдемілеп көтердік. Ал енді әңгімені көтергеннен кейін енді соның шешу жолдарында жүруіміз керек. Жүріп те жатырмыз барымызша келгенше. Ал бірақ енді кешегі наурыз айынан бері кішкене ай өтті ғой. Бірақ енді әйтеуір қанша уақыт депутат білетінімді бір жаратушы ем біледі. Бірақ әйтеуір соңына кеткенше дейін бір нәтижелі дұрыс бір дүние шешуге өзімді өзім алдыма қойып қойған үлкен жоспарым бар деп айттым біледі. Жаңағы мүгедек балдарға дегенде бізде спорт залы салынып бастады. Ол 2021 жылы берілу керек болды. Одан кейін 2022 жылы берілу керек болды. Оның да тағы да әңгімесі көтерілді. Мына аудандардағы көп бітпей жатқан жаңа фоктор бар ғой. Солармен қоса жаңа мәслихат қабырғасында осы жаңа мүгедек балдарға, мүгедек жандарға жалпы берілетін осы спорт жаңа сарайының бітпей жатқан әңгімесі жиі көтеріліп тұрады. Неге бітпей жатыр? Бітпегенде мына кейде бір алған медигер компаниялардың бар ғой, солардың кесірінен біреуі бастайды, артынан ақыр аяғы жетпей қалады. Одан кейін жаңа пандемия келді дейді, басқасы келді дейді, соның бәрі мынау қарама қайшылық нәрселер туындап қалады. Мен кейде өзім ойлаймын, жалпыламасы медигер компания келетін болса, соны бар ғой бір кәдімгідей бір комиссия құрылып, соның алдында кәдімгі өзінің бір ант тапсырғандай қылып алып алу керек ғой деймін. Айналайын алып тұрған қаржың мынау ма, ертең мынаны тапсыр. Ана жол салам деп тұрсың ба, мына жолды соңына дейін тапсыр деп. Әйтпесе қаншама бітпей жатқан жолдар бар, жаңағыдай тапсырма жатқан жаңағы фокс сияқты басқа бір мекемелер бар, бір салынып жатқан ғимараттар бар. Осыны бітірілетіндей бір үлкен қатты бір тексеріс болу керек, талап болу керек. Жаңа міне айтып кеттім. Сіздер ғой енді соны жеткізетін. Соны жеткізуіңіз керек қой. Біз енді айтып қазір дабыл соғып жүргеніміз бар, бірақ енді соны бір сонда біздің депутаттар құлақ аспай ма? Құлақ аспағанда асқанда, бірақ енді кейбір нәрселеріне келгенде жаңадай келеді, енді келіп тірек қалғанда қаражат бөлінген болады да, ал бірақ уақыттың көп өтуіне байланысты анау строй материалдар қымбаттап кетеді да, ол анау осы жетпей қалып жатыр. Жетпейді, бітпей қалады. Мысалы Ырғыз, Қарғалы ауданы, тағы да тағы, мен тағы есіме түспей отыр, сондай жерде бітпей қалған фоктор бар. Қаншама жыл болды. Жаңа мынау қазір ел арасында бір мысқылдап айтатын әңгіме болды ғой, сақалды проблема деп. Бүйтіп айтуға болмайды, негізгі ол күрделі проблема ол. Сақал не причем бұл жерде? Бұл негізі күрделі проблема бұл жерде. Осының басқасында жүріп шешу керек. Жаңа айтып тұрғандай,
үйлер салынып жатыр ғой. Міне жаңа мен жандос өнімнің айтып отырғаны, демек ішіне кірдік деп іш жиылмайды, майшамдар өздері жатыр, светтер жанат дейді. Тамаша, мен қуанып отырмын. Мына ондай үйді әлі көрген жоқпын, бірақ енді 19-ші. Бар ма? Мен білмеймін әлі өз көзіммен көрмегеннен кейін, бірақ не таңғалып отырмын. Ал бірақ кейбір үйлер бар өкінішке орай. Төбесінен су ағып Жаңадан салынған, басынан қойып, анау сыртында жаңа кілелеген жаға неді, анау кафелдер құлап, басылып жатқан үйлер бар. Сол үшін міне қарау керек. Өткен анау ғасырларда өтіп өткен мемлекетті мен мақтағым келіп тұрған жоқ, бірақ ол уақыттарда госстандарт деген дүние болды. Госстандарт деген қатаң қабылдау болды. Осы тұста мен тағы да бір репортажға назар аударғым келіп отыр. Ертеңгі күніне темірдей берік жоспары бар, аяғалды еңбек жолын министрліктен бастаған жас жігіт тағдырдың жазғанының салдарынан арбаға таңылды. Міне 16 жыл бойы мүмкіндігі шектеулі деген топтың қатарындағы Шахан Шахмаран шектеусіз жоспарларға әлі де қол жеткізуге ұмтылуда. Алайда оны орындауда айқап деген тостар біздің қоғамда жеткілікті. Да, по закону, конечно, люди с инвалидностью имеют право на получение жилья, но как Я заң бойынша мүгедектігі бар жандардың мемлекеттен тұрғын үй алуына құқылары бар. Бізде өте үлкен шират, адамдар 10 жылдап ширатта тұрады. Тәжірибеге сай ширатпен кезегі келіп үйді алған жағдайда да пәтер алған соң ыңғайсыздықпен жолығып жатады. Қарапайым өзінің үйінде дәретханаға да бара алмайды. Элементарно в туалет в своей же квартире он не может. Шахан мүгедек жандардың күнделікті өмірдегі қиыншылықтары туралы өсек аяғынан біліп қана қоймайды. Бұл басындағы тауқымет. Қазір көтеріп жүрген мәселелері осы әлеуметтік осал тұстағы жандардың өмірін кішкентай болса да жеңілдету турасында. При действующих нормативах, при действующих требованиях, все это законом действительно у нас прописано. Помимо того, что у нас действует наше законодательство, Казахстан ратифицировал конвенцию ООН по защите прав инвалидов недавно. Біздің Қазақстан Республикасының заңнамасына қоса Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының мүгедек жандардың құқын қорғау заңнамасын бекітті. Бәрі дұрыс, жасалу керек секілді, алайда орындау мықты ақсап тұр. Біздің қоғам мүгедек жандарсыз қоғам тәрізді. Үйдегі үй жануарларын да далаға шығарып серуендетеміз. Алайда далада емін-еркін ойнап жүрген небір мүгедек баланы көре алмаймыз. Оларға да таза ауа қажет. Небір арбаға таңылған жанды дүкенге емін-еркін барып, қажет жарағын алып жүргенін байқамаймыз да. Оның да қажеттілігі жеткілікті. Я не так давно поднял эту тему, разговаривая с депутатом Мажилиса Ерланом Абдиевым. Он человек такой же в инвалидной коляске, сегодня представляет наши интересы в высшем законодательном органе Республики Казахстан. Жақында мен мәжіліс депутаты Ерлан Абдиевпен жолықтым. Ол кісі де арбаға таңылған. Қазір Қазақстан Республикасының жоғарғы заң шығару органында біздердің құқықтарымызды қорғауда. Я, шектеусіз қоғам тақырыбы қозғалуда, жиі қозғалады алайда. Мүгедек жандар үйлерінде қамауда отыр. Бірінші қабатта тұрса да 5-6 баспалда қоған алынбас қамал секілді. Осы жерде ол отбасына масыл болады. Мен мұның барлығын басымнан өткердім. Біздің мүгедек жандар көп жағдайда көнелерде тұрады. Я все это через себя пропустил, я это не понаслышке знаю. Наши ребята с инвалидностью где проживают? В основном в старых хрущевках, старых домах. Көріп тыңдап отырғандарыңыздай, ер азаматқа, соның ішінде қазақ ер азаматына отбасына масыл болу, өзінің тұрып жатқан кішкентай ұядай пәтерінің өзінде де өзі тұрып жүре алмау, өзі бар қажеттілігін жасай алмау, әрине ол үлкен бір тауқымет. Енді осы тұста мен қонаққа сіздермен қатар бірге облыстық құрылыс басқармасының басшысы Нағымжан Смағұлұлы Алдияров мырзаға бірнеше рет қоңырау шалған болатынмын, хабарлама жазған болатынмын, алайда өкінішке орай біздің қазіргі облыстық басқармалардың бір індет болды ма, жауап та бермейді, я қоңырауды алмайды. Осы жөнінде де сізге Марат ағай құлағыңызға алтын сырға жеткізе барарсыз, айта барарсыз. Мындай журналистермен бұндай деңгейде сөйлессе, халықпен қалай сөйлесетіндігін мен мүлдем түсінбеймін де, білмеймін де. Енді мына жерден Шаханның айтуы бойынша көріп отырмыз. Қаладағы ыңғайсыздықты, үйдің ішіндегі ыңғайсыздықты. Жандос, сізге қазір қойғым келіп отыр.
беріп жатырған жаңа үйлеріңізде осы мүгедек балалардың ойнайтын алаңдары қарастырылған ба? Жалпы енді мен өзімнің практикамда, тәжірибемде арнайы мүгедек балалардың алаңы дегенді көрген жоқпын. Айтайын, сондықтан біздер үлкен азаматтарды бөлеміз, жаңа мүгедектердің парковкасы не деген бар, бірақ алаң деген жоқ. Сондықтан бізде стандартқа сәйкес кәдімгі өзінің несімен болады. Ал егер ондай арнайы жаңағы айтып өткендей кодекс қабылданатын болып, оған дейін бізде заң болды, енді кодекс болайын деп отыр. Сол турасында қаралатын болса, әрине біз жаңа мүгедек балаларға арналған алаңдарды көріп қалуымыз мүмкін. Өзіңіздің тарапыңыздан сіз енді осы мүгедек жандардың, әлеуметтік осал тұстағы азаматтардың мұң мұқтажын жеткізуге тырысамын деп келіп отырған азаматтардың бірісіз. Өзіңіздің тарапыңыздан қандай ұсыныстар ұсынасыз сіз? Енді мен өз тарапымнан айтайын дегенім, мүгедек жандарға деген адамның жалпы көзқарасының дұрысталуы керек. Жалпы біздің Ақтөбе қаласында мүгедек жандарға көзқарас дұрыс емес. Неге екенін айтайын, бізде кезекте тұрған бірінші-екінші топ мүгедектеріне пәтер кезегі келгенше дейін олар жеке адамдардан жалдамалы пәтер алып, үкіметтен, яғни отбасы банк арқылы субсидия алады. Осыған мысалы мүгедек адам әкімдіктен отбасы субсидиясы адамдар, жеке пәтерді тапсыратын адамдар бірден бас тартады. Төлей алмайды деп? Жоқ, ол керісінше ол азаматтар мемлекеттен алып отқасын адамдар субсидия алып отқасын ол міндетті түрде төлейді, міндетті түрде таптаза ұстайды, міндетті түрде ол шуламайды. Себебі ол мемлекеттің жаңағы субсидиясы пайдаланып отыр ол. Біздің халықтың көзқарасы керісінше. Мысалы, акиматпен байланысты мүгедек деп жаңағы қабылдамайды. Көп деген сол кәдімгі мемлекеттің беретін мүмкіндігін біз пайдаланамай отырмыз. Сондықтан мен айтарым, жалпы біздің қала тұрғындарына, осы жалпы біздің мүгедектерге деген көзқарасы өзгеру керек. Жалпы айтқан кезде. Өзгерту үшін не істеуіміз керек? Енді біз өзгерту үшін жаңағы өз тарапымыздан осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, жаңағыдай кеңінен оны насихаттауымыз керек. Жан жақты ол, мысал үшін айтқан кезде, бір әкімдікке керек, алмаса бір депутатқа керек нәрсе емес, бір журналистке керек нәрсе емес, ол бәрімізге бірдей ортақ керек деп қарауымыз керек. Біздің қоғамның бұл кәдімгі сол. Сондықтан адам тұрады, мысалы жер жаңағыдай шашылып жатады, мысалы айтқан кезде акиматқа керек қой деп қарап өтіп кетеді. А негізінде еңкейіп ала салса әр адам, біз барлығымыз бұл айтайын тұрған бізге көмек керек, жалпы еліміз ғой, өзіміздің сол кезде өзгереміз. Сондықтан бұл жерде әр азаматтың мүгедек болсын, әкімдік болсын, журналист болсын, депутат болсын, біздің көзқарасымыз өзгеру керек. Жалпы көзқарасы өзгермей біздер жаңа бір определенный бір арнайы бір жетістікке жету қиын. Жаңа арнайы жаңа пәтердің өзі мысалы элементарный түрде айтсақ солай. Ал оңтүстікте мысалы Шымкентте, Қызылорда, Жамбыл, Алматы, Астанада бұл кәдімгі толыққанды жұмыс істеп жатыр. Адамдар пәтерін жалдап жатыр, кезек келгенше дейін субсидиясын алып жатыр, күнде акиматтың есігін тоздырып жүрмейді мысалы. Ал бізде барады адамдар, жаңағы пәтер тапсыратынына бермейді. Салықтан салтара ма, мүмкін жаңа өзін бизнесін жасырғысы келе ма, білмеймін, бірақ енді мемлекетпен қатысы бар екенін біліп бас тартады. Соның ішіне жаңа мүгедек көпбалалы десе одан сайын. Жаңағы біз былай айтқан кезде көпбалалардың өздері мысалы мемлекетсізді пәтер жалдау үшін жаңа пәтер иелеріне жалдаған кезде оларға бас тартылады, сұрайды, балаларыңыз бар ма дейді. Иә, осындай десе, жоқ, кешіріңіз, мен бере алмаймын дейді. Жалпы қоғам мүгедектігі деп мен айтар едім. Иә, сондай сияқты бұл жерде. Біз комплексіне солай барлығымыз дұрыс қарасақ, бұл жерде екі қоянын өлтіреді. Мысалы, анау бизнесін заңдастырады, біздің кезекте тұрған адам пәтерінде тұрады, кезегін тыныш тегінен күтеді, тыныш тегінен күтеді. Қоғам өзі жаңағы басқа нәрселермен айналыса береміз өзі. Бұны халық жеткілікті біле ма, мемлекеттің тарапынан субсидиямен жалға алып тұруға болатындығын? Біз енді айтып жатырық, енді администратор дейді ғой, әкімшісі бұл бағдарламаның отбасы банк болғасын, негізінде бұл кісілердің өздерінің тікелей жұмысы. Бірақ біз өз тарапымыздан, әкімдік тарапынан неше адам сол жаңағы субсидиямен сіздер мемлекеттің көмегімен арендада тұрып жатыр? Басталғалы бір жарым жыл уақыт болды. Мен басталған статистиканы айтайын, қазір 300-ге жетіп қалды.
300 адам. 1 жарым жылдың ішінде тек 300-ге жетті. 300 адам ясы. Бізде 27 мың мүгедек. 27 мың адам бар. Мысалы, соның ішінде мысалы көп балалар 3,5 мың адам тұр. Солардың мысалы көбісі пәтерде жүр. Жетім жесірлер тізімінде 1800 бала жүр. Солардың қаншамасы пәтерде жүр. Сосын жаңа халықтың әлеуметтік осал тобы, жаңа мүгедек балдар, мүгедектердің өзі бір, бізге қазір 600 мүгедектей бар бірінші екінші топ. Мүгедек балдары бар, семьялары бар 340-тай. Солардың барлығына егер де кішкене халық тарапынан қолдау болса, ол пәтерлеріне тұра береді. Себебі бізде, білесіз, пәтер геосаяси жағдайларға байланысты көтеріліп кетті. Сондықтан көптеген қиындықтар болып жатыр, бірақ та біз бірге жұмыла күрессек, шешуге болады деп ойлаймын бұл мәселені. Марат ағай, жаңа көрген репортажыңыз бар, бағдарламамызда аяқталып қалды. Өзіңіздің ойыңызды айта кетсеңіз. Иә, жаңа көрген репортажымда мына Шахан деген ініміз, өзіміздің облыстық мәслихаттың депутаты, бірінші топтағы мүгедек, сол мүгедектердің басты проблемасын айтып көтеріп жүретін жігіттеріміз. Мүгедектің проблемасын тек мүгедек көтеру керек? Жоқ, мүгедектің ол қате ұғым, олай түсінбеңіз. Мүгедектің проблемасымыз бұл жалпы қоғамдағы проблема. Ол мүгедектің проблемасы мүгедек, мына Ауған соғысының ардагерлерінің проблемасы, Ауған соғысының ардагері, тағы басқаның басқа деген олай түсінік болмау керек. Бұл жалпы біз елдің халықтың проблемасы бұл. Бұл қоғамның проблемасы. Сол болған үшін бұл жаңа айтып тұрған өзім Шақан ініміз айтып жүр ғой. Бірақ жаңа айтып тұрғандай шынымен де бір жерге барса кіре алмайтын дүниелер бар, соған тіреліп қалады. Жаңа айтып кеткеніміздей, міне қазір мына авиа қалашыққа барайын деп отырмын ғой, сол жерде неге қалай неге істелмеді деп мен оны да жаңағы қазір кеңесу үшін Шахан інімізге звондаймын. Шахан, ау мынау осындай болмай жатыр деп соны сұраймын. Сол үшін біз жалпы орта проблема болғаннан кейін оны бәріміз ортадағы салып әңгіме қылып көтеруіміз керек. Біз көтеріп те жүрміз, айтылады. Әлеуметтік біздің комиссияның ішінде мәслихатта кейбір біздің ағайындарымыз жаңа дұрыс түсінбеуі мүмкін. Міне жаңа Жандос ініміз дұрыс айтып тұр ғой, көбісі түсінбегендіктен, білмегендіктен, жаңағыдай субсидия алуды білмегендіктен, қарым қатынасқа шықпағандықтан. Сіздің қасыңыздағы Ауған соғысына қатысқан азаматтар біле ма бұл бағдарлама? Білмейді екен. Оны Ауған соғысының ардагерлері түгіл, мысалы кірмейді олар. Олар кірмейді. Олар білмейді, ол кірмейді. Мен жаңа басқа жаңа көпбалалы аналар, жаңа мына мүгедектер солардың айтып тұрған әңгімесі ғой. Мысалы, соны айтып түсіндіру үшін мысалы әкімшілік тарапынан да ол жұмыстар тағы да жүру керек сияқты. Мына түсіндіру жұмыстары көбірек жүру керек сияқты. Қазір біз көп жерге барғанда ананы мынаны айтып кетеміз, ал бірақ көбісі түсінбегендіктен қиын жағдайға келіп тіреліп қалады. Отбасы банкі де оған акцент қоймайды, барынша сатуға акцент қояды. Жаңағы бағдарлама меніңше айтылмай қалатын да секілді. Себебі 1,5 жылда 300-ге жуық адам. Ол аз ғой, ол 27 мың жаңа осындай бір мұқтаж жандар бар ма, оның 300 деген не болды ол? Мысалы бұны даже оның бір 10%-ына да жетпейді. Какой-то 1% ма сондай болыпты, 1% болып тұр. Сол үшін мына түсіндірмелі жұмыстар, Арман қарайда көптеген осы жалпы қоғамдық жұмыстар істер болғаннан кейін біз атқаруымыз керек, жұмыс жүруіміз керек. Міне жаңа Ауған соғысының ардагерлерінің айтып кетті ғой, теңестірілген деп. Біздің заңдылығымыз кешегі 1995 жылы қабылданған заңдылығымыз кеше 2020 жылы 6 мамырда өзгертілді. Бірақ өзгертіліп келді, басты соның ішінде біздер 1995 жылғы заңдылықтың ішінде көп құнды дүниелер қалып қойды. Соны қазір біз ана жоғарғы министрлікке, үкіметке айтып, ана заңдылықты мынаның ішіне кіргізіміз келіп отыр. Күштерін кіргізіміз келіп отыр. Соңында кеше өзімізден сайланған Нұғыманов Амангелді Шайхұлыұлыға ұсыныс ретінде берген болатын сенатқа. Ол кісі сенат қабырғасында жаңа Тамара Дүйсеноваға министерство жаңа сөз ашты, әлеуметтік саланы қамтитын сол кісіге айтып бір ұсынысын берді. Бізде де бір өзгерістер болады деген ойлаймыз. Бірақ енді тағы да қайталағым келеді, қоғамдағы Ауған соғысының ардагерлері бір бөлек, мүгедек жандар бір бөлек, тағы басқалар бір бөлек деп бөлуге болмайды. Қоғам болғасын жалпы біз бірміз, біз елміз. Елдің проблемасын, елдің басында болып тұрған мұң мұқтажын айта жүруіміз керек, жұмысын атқаруымыз керек деп айттым. Сіздерге көптен көп рахмет. Осындай жеңіл тақырып емес бұл. Жандос, сіздің де жасап жүрген жұмысыңыз елге қажетті, маңызды жұмыстардың бірі, алайда осы мұң мұқтажы қажеттіліктері еленіп барып сапалы қызмет ұсына білсе екен. Бір үйге бір отбасына берілсе де, алайда сол жерде үлкен мүмкіндік болса екен. Бірінші қабаттағы жаңа лифтіге мінудің өзі ол кісілерге үлкен қиындық туғызады. Себебі мына баспалдақтан көтерілудің өзі, кішкентай ғана санаулы баспалдақтан көтерілудің өзі үлкен қиындық туғызады. Сіздерге көптен көп рахмет. Ал құрметті көрермендер, осымен айтарым бар бағдарламасының бүгінгі саны тәмәм. Келесі санда біз
Осы мүмкіндігі шектеулі балалардың білім алуы жөнінде әлі әңгіме қозғаймыз. Бүгін бізде студияда облыстық мәслихат депутаты Марат Айтуғанұлы Қойлыбаев мырза және де Ақтөбе қалалық тұрғын үй қатынастары бөлімінің басшысы Әлімов Жандос Әбілғазыұлы. Келесі кездескенше амандықта болайық.